Number one дейді. Number two, Алиман. Number one, number two. Kaya, why are you so tired today? Because of the checkups? Is it because today is Saturday? Nazarken, number seven. Okay. Also, guys, today is the first day of the spring, yes? You should feel relaxed, happy. Yes, Anuman. Thank you. And where are you from, guys? Can you please write down your cities until we wait for other students? Ораза қабыл болсын дейді. Иә, бүгін алғыс айту күні, сосын ораза мерекесі, иә? Осы екі мереке құтты болсын сіздерге де. Okay. So we have 24 students, yes? I'm from Turkestan. Талдықорған, yes? Алматы. Very good. So do we need to start? Yes? Okay. So, guys, let's start our lesson, yes? Let's start our lesson. So before starting our lessons, guys, how do you feel today? I think all of the students already answered it, yeah? New York, okay. So most of the students, guys, today feel on the scale of the cats as number 1, as number 7, and as number 5. I think because of this is because of the checkups and etc., yes? And maybe because of the first of the day of this spring. Okay, guys, so today's our lesson is going to be about the articles, yes? A, N, and Z, yeah? Енді, guys, мына сөйлемге қараңыздар. A line or the line. Yes? Яғни бұл біз аударған кезде арыстаннан да айырмашылығы бар ма сонда? A line арыстан деп аударылады, иә? The line осыламыз. Яғни бізде ағылшын тілінің артикльдерінің күші өте жоғары. Яғни бізде осы артикльдер, осы кішкентай сөздер сөйлемнің түпкі мағынасын, сөздің түпкі мағынасын даже өзгертіп жіберуі де мүмкін. Yeah. So guys, for example, let's look at this example here. Yeah. Let's look at this picture. Okay. So for example, мына жерде бір жігіт айтады. I saw a lion at the zoo today. Yes, I saw a lion at the zoo today. Яғни мен бүгін зоода не дейді? Арыстанды көрдім. Біз білмейміз. Is it this line or that line, yeah? Or this little line? We don't know. Өйткені ол бізге ешқандай да ақпарат беріп тұрған жоқ. Яғни мен бүгін, не дейді? Мен бүгін зоода лайнды көрдім дейді. Yes? Ал енді келесі жанындағы қыздың ақпаратына сүйенетін болсақ, не дейді? The lion was sleeping under a tree. The lion дейді, guys. Сонда қай арыстанды айтып тұр? Яғни мына талдың астында ұйықтап жатқан арыстанды ол the деп көрсетіп тұр екен. Сонда, guys, айырмашылығы a lion деген, яғни біз ол туралы нақты ақпаратты білмейміз. Яғни бұл жалпылама бір арыстан. Ол мына арыстан болуы мүмкін, ортасындағы арыстан болуы мүмкін. Ал the lion деп біз қандай да бір арыстанды көрсетіп тұрсақ, қандай да бір арыстанды айқындатып білдіріп тұрсақ, онда ол бізде the line болады екен. And guys, so we have 3 types of the articles, in English. They are indefinite articles, A және N, definite articles, яғни ол бізде бүгінгі өтіп жатыр бағана талқылаған the, және бізде сөздерде сонымен қатар артикль қолданылмайтын жағдайлар да бар екен. So now, let's first talk about the indefinite articles, yes? A
and the an articles. Енді guys, сіздер бұны сонау beginner деңгейіне бастап біліп келе жатырмыз, иә? A-ді қашан қолданамыз, an article'ін қашан қолданамыз. So we use, guys, a an articles with the singular countable nouns, yes, to talk about the person or thing for the first time. Яғни қараңыздар, біз a an деген артиклді саналатын зат есімдер үшін, иә, саналатын және жекеше формада тұрған зат есімдер туралы айту үшін қолданамыз. Заттар үшін немесе адамдар үшін қай жағдайда? For the first time. Бірінші рет сол затты немесе адамды, иә, айтып жатқан кезде біз a an деген артикльдерді қолданады екенбіз. Енді сіздер білесіздер, a деген артикльді қашан қолданамыз? Яғни біздің сөзіміз дауыссыз дыбыстан, иә, зат есіміміз немесе сын есіміміз дауыссыз дыбыстан басталса, онда біз a деген артикльді қолданамыз. Ал an деген артикльді, яғни біздің сөзіміз, зат есіміміз немесе сын есіміміз дауысты дыбыстан басталса, онда біз an деген артикльді қолданады екенбіз. Okay? Енді guys, so about a және an articles, we always have the exceptions, yeah? Бізде әрқашан ережелерді айтқан кезде қандайда бір исключениелер болады. Yeah? Оны әрқашан ескеру қажет. Мысалы, hour, yes? Hour, яғни сағат деген мағынаны білдіреді, бірақ біз a hour деп айтпаймыз, guys. Біз an hour деп айтады екенбіз. An hour. Яғни ол не деген сөз? An hour дегеніміз, яғни бұл жердегі біздің мына h дауыссыз дыбыс болғанымен, дауыссыз әріп болғанымен, guys, мына жердегі оның дыбысталуы өте silent h деп айтамыз. Яғни оның дыбысталуы төменделген. Дыбысталмайды да. Түсінікті ме? Соқтан an hour деп айтқан кезде, бұл жерде біз h дауыссыз әріп болғанымен, ол дауысты дыбысты беріп тұр. Соқтан біз an деген артикльді қолданады екенбіз. Келесі, for example, an honest person. Я, қайтадан silent h болып тұрғандықтан біз an-ді қолданамыз. Келесі, for example, a university. Мысалы, u деген дыбыс ол ағылшын тілінде бізде дауысты дыбысқа жатады. Guys, can you hear me? Guys, can you hear me? Yes? Guys, can you please write to the chat? Oh, Жанерке, thank you. Thank you for the answer. Назерке, рахмет. Жазып отырыңыздар. Because some of the students writing that, yeah, қатып жатыр дейді. I think it's okay now, yes? Okay. Шынар, Инабат, Назерке, Айолым, thank you for the answers, guys. Thank you. So, бізде exceptions болады, иә? Біз енді мына жерге келдік. University мысалы. Universityдағы a university деп айтамыз. A university. Өткені қайтадан. Guys, бізде әріп деген зат бөлек. Және бізде дыбыс деген зат бөлек. Мына жерде u деген ол дауысты дыбыс болғанымен, бұл жердегі дауысты әріп болғанымен, u ол бізде дауыссыз дыбысты беріп тұр. Сондықтан біз a university деп айтамыз. Сол сияқты a European country, yes? U деген дыбыс, ол бізде дауыссыз дыбысқа жатады екен. So guys, кеттік. Do we have the students here? Назерке, yeah? Айолам. So кеттік, let's practice, guys, yeah? Қазір жаттығу жасайық бірге. Мына жерде не істейміз? We need to complete the sentences with a or an. Yeah? Яғни мына жердегі сөйлемдерді a немесе n деген артикльдермен аяқтап шығуымыз керек, жай ғана болды. So, for example, number 1. There is a piano in the dining room дейді. Неге a piano? Біріншіден piano деген ол бізде саналады. Yeah? Саналады. Сондықтан біз еще да ол дауыссыз дыбыстан бастап тұр, сондықтан ол piano. Екіншісі a дейді. Айолым, Жанерке, thank you guys. Why a? Өткені біз бұл жерде, мысалы маған көп студенттер, guys, осы жерде айтады. Guys, бұл жерде earrings деген көпше форма ғой дейді. Earrings. Біз бірақ оған қараймыз ба? Earrings деген сөзге қараймыз ба? Yes, no? Қарамаймыз, я? Біз яғни артикль қоятын сөздің жандағы сөзге ғана қараймыз, guys. Ол жерде adjective болуы мүмкін, ол жерде бағанағыда pair деген сөз болуы мүмкін, ол жерде noun болуы мүмкін. Түсінікті ме? Соқтан бұл жерде
a pair of earrings деп айтамыз. Мына earrings деген сөз мейлі көпше формада тұра берсін, бірақ мына жерде pair деген сөз жекеше формада тұрғандықтан, yes, you are right. Аяулым, Жанерке, Назерке, good job. Yeah? I found a pair of earrings on the ground болады, okay? What about the number 3? So do you have Z дейді? No guys, we didn't learn about the Z yet. Біз әлі үйренген жоқпыз. Аха, a map, good job, аяулым, Шынар, Жанерке. Яғни, do you have a map of London? I could you borrow дейді, yes? Well done. And what about the number 4? So don't forget to take umbrella. So, N or A? Мен бағана мысалы university деген жерде айттым ғой. Кейде ол жерде N болып қалу, болып қалуы мүмкін деп. Жанерке дейді. Guys, бұл жерде не болады? Яғни бұл жерде бәрібір бізде an umbrella болады. Біз бағана айтып өткенде әріп деген нәрсе бөлек, guys. Және дауыс, дыбыс деген нәрсе бөлек. Бізде мына U деген дауысты әріп, және мына жерде де ол umbrella деп дауысты дыбысты да беріп тұр. Сондықтан an umbrella in case it rains дейді. What about number 5? Number 5 Шынар A дейді. Шынар, is it A? Number 5? They need adapter for their phone. Шынар. Yes, guys, an adapter, yes. Өйткені, again, бізде A деген не тұр бұл жерде? A деген бізде дауысты әріп тұр. Сондықтан біз they need an adapter for their phone деп айтамыз. What about number 6, guys? American cars are too big. I would prefer European one. So what should be the answer here? How do you think? Yeah, an European дейді. Жанерке, Айдана, аяулым. An European? Біз жаңа ғана не айттық, guys, about the exceptions. Қандай да бір ереже, исключениялар туралы, ережедегі ескеру керек нәрселер туралы айтып едік қой. Yes, guys, қараңыздар. European деген сөз, ол бізде дауыссыз дыбысты беріп тұрғандықтан, біз ол жерге a European деп жазамыз. Түсінікті ме? A European one дейді. Келесі. Using a smartphone. I think there is a mistake in the presentation. Мына жерде не болу керек? I say using a smartphone is a useful way. Мына жерде орындар ауысып кеткен. Using a smartphone is a useful way to help you learn English болу керек. Okay, guys? Сонда a useful болады, guys. Қайтадан. Мысалы, use деген сөз дауысты әріп болғанмен, ол бұл жерде дауыссыз дыбысты беріп тұр. Сондықтан a useful way to help you, okay? To help you. Аяулым забыла дейді. Ұмытпаңыздар, болмайды exceptions туралы ұмытуға. Енді what about the last one, guys? Number 8. There is the last one, guys. There is an opera. Аяулым, good job, yeah? There is an opera house in the city center. Айдана, Назерке, well done, girls. Good job. And the guys, so кеттік. Now we know about the A and the N articles, yes? Біз айтты, жаңағына толығымен айттық, жаттығу жасадық. Now, guys, let's talk about the Z article, guys. So, is it definite or indefinite article, guys? Can you please write in the chat? The article, is it definite or indefinite? Please, please, please. Who is the first? Can you please answer for my question, please, guys? The, is it definite or indefinite article? Guys. Yes, Айдана, good job, well done. Yes, so this is the definite article. Яғни definite деген не деген мағынаны білдіреді? Яғни, аяулым, well done. Яғни біз бұл туралы, қай зат туралы айтып жатқанымызды білеміз, егер біз the деген сөзді қолдансақ. Okay? Енді, so қараңыздар, guys.
we use the, біз the деген артиклді қашан қолданамыз? Before the noun. Nounның алдында қолданамыз. Ол noun бізде бағанағыдай енді singular да болуы мүмкін, plural да болуы мүмкін, okay? So, when the listener or reader knows what we are talking about. Okay? Яғни біз the деген артиклді сол тыңдап отқан адам немесе оқып отқан адам біз не туралы айтып жатқанымызды білсе, қай зат туралы айтып жатқанымызды білсе, иә? Ол кезде біз the деген артиклді қолданады екенбіз. Енді қараңыздар, the деген артикль guys бізде үш жағдайда қолданылуы мүмкін. Үш жағдайда. Ол ең бірінші A жағдайы туралы тоқталып өтейік. Ол нақты бір нәрсені айтқанда. Good job. Яғни мысалы we have talked about the things before. Яғни мен бұл зат туралы айтып қойдым, және екінші рет қайталап жатқан кезде мен уже the деген артиклді қолданамын. Yeah? Мысалы, grandma gave me the rings and her watch. The watch is gold, the rings are silver дейді. Яғни не дейді? Әжем маған Сақина мен сағат берді. Қараңыздар, мен Сақина мен сағат дегенді бірінші рет айттым. Сосын уже екінші сөйлем сағат, үшінші сөйлем Сақина туралы болып тұр. Мен бірақ екінші, үшінші сөйлемдерде неге мен the деп қолданып тұрмын? Ол қандай сағат, ол қандай Сақина, мен қайдан білем? Білем ба? Білемен ба? Yes, яғни the watch деп, сол менің әжемнің берген сағатын айтып тұрмын. The watch is gold, яғни әжемнің берген сағаты алтын. The rings are silver, әжемнің берген сақиналары күміс. Okay? Яғни мен не туралы айтып тұрғанын білген кезде, мен уже the деген артиклді қолданады екенмін. Екінші жағдайға тоқталып өтейік, guys. There is only one of the thing. Яғни the деген артиклді мен ондай зат мүмкін әлемде болсын, мүмкін біздің үйде болсын, я? Мүмкін сіздердің қалаларыңызда болсын, бір ғана штук, бір ғана дара болатын болса, онда мен the дегенді қолдана алады екенмін. Мысалы қараңыздар, we put our new clock in the living room дейді. Неге the living room? Өйткені біздің үйде өзі бір ғана қонақ бөлмесі бар. Сонда we put our new clock in the living room. Because the living room деген, living room деген өйткені ол бізде біреу-ақ біздің үйімізде, иә? Бір ғана қонақ бөлмесі бар. Well done. And guys, now кетті келесі. Үшінші жағдайға тоқталайықшы. Біз қашан the-ні қолданамыз? What we are talking about is obvious дейді. What does it mean this word, guys? Obvious. Obvious. What does it mean this word? Obvious деген яғни анық деген сөз, иә? Айдан анық. Яғни біздің не туралы айтып жатқанымыз, guys, айдан анық болатын болса, онда біз the деген артиклді қолдана алады екенбіз. Okay? The деген артиклді қолдана алады екенбіз. Okay. Мысалы, мына мысалға назар аударайық. The twins love their new toys дейді. Яғни there is only one pair of the twins in the family, yeah? Яғни мысалы біздің отбасымызда өзі бір ғана егіздер бар. Мен мысалы сол егіздерім туралы айтып жатқан болсам, мен мысалы айтамын the twins love their new toys деп. Okay? Яғни олар өздерінің қай егіздер туралы айтып жатқанын уже түсінікті. Өйткені ол біздің отбасымыздағы өзі бір-ақ штук жұп егіздер. Yeah? Сол туралы айтып жатқаным анық болатын болса, онда мен the деген артиклді қолдана алады екенмін. Okay? So for example, can you please give example, guys? Мысалы, мен былай айтсам ше, guys. The lesson that we are conducting now, guys, is it interesting? Деп сұрасам. Мысалы, the lesson деп мен қай сабақты айтып тұрмын? Бәрімізге түсінікті. The lesson. Я, аяулым, good job. Осы сабақты айтып тұрмын, дәл осы. Бүгінгі болып жатқан сабақ, я? Яғни бәрімізге түсінікті. Бәрімізге айдан абанық. Yes? Good job. Енді, guys, қараңыздар. Бізде енді and-ді түсіндік, the-ні түсіндік, я? Енді бізде кейде артикль қолданылмайтын жағдайлар да болады екен.
иә, бізге мүлде артикль қолдануға болмайды, біз қолдана алмаймыз. иә, мысалы, there is no article when you talk about plural or uncountable nouns. Қараңыздар, there is a keyword in general. Okay? Яғни біз қараңыздар, жалпылама түрде in general, иә, жалпылама түрде егер мен көпше формадағы саналмайтын зат есімдер туралы айтсам, мен ешқандай да артикль қолдана алмаймын, guys. Маған болмайды қолдануға. The, an деген сияқты. Мысалы, let's look at this example in number 1. Yeah? Knives are dangerous. Yes? Яғни мен жалпылама пышақтар туралы айтып жатқан жоқпын. Жалпылама пышақтар туралы айтып жатырмын, иә? Жалпылама, guys. In general. Бүкіл әлемдегі қандай пышақтар бар, олардың барлығы бізге қауіпті. Yeah? Яғни knives are dangerous in general. Сондықтан бұл жерде не болады? Артикль қолданылмайды. Келесі мысалы. I love old furniture. Furniture, guys, is it countable noun or uncountable noun? Can you please write in the chat, please? Is it countable or uncountable? Please. Furniture. Uncomfortable. Uncountable, yes. Uncountable noun. Көрдіңіздер ма? Uncountable nounды да қолдана алмаймын. Өйткені бұл жерде мен жалпылама жай ғана жиһаздар туралы айтып жатырмын. Yeah? I love old furniture. Yeah? Яғни жалпылама туралы айтып жатырсам, мен негізі маған жалпылама көне жиһаздар ұнайды. Көрдіңіздер ма? Мен жалпылама айтып жатқандықтан мен ол жерде ешқандай да артикль қолданбаймын. Ал егер мен былай айтатын болсам, мысалы, I love айтып қойдым ғой. Мысалы мен былай айтатын болсам, біздің үйдегі пышақтар, именно біздің үйдегі пышақтар өте қауіпті десем, қалай өзгеріп кетеді мына сөйлем? Кім айтады? Can you please write in the chat, please, guys? Ол кезде не қоюм керек? Именно біздің үйдегі пышақтар, олар қауіпті. Дұрыс айтады, жаңағы зе болып кетеді, иә? The knives in our house, yeah? They are very dangerous деген сияқты. Өткенде мен уже көрдіңдер ме? Жалпыламадан кішкене былай біздің жаңағыдай айтып жатқан сөйлемімізді анықтадық. Яғни бүкіл әлемдегі пышақты айтып жатқан жоқпыз, именно үйдегі пышақтардың қандай қауіпті екендігіне тоқталып өттік, иә? Енді guys, кеттік. Now let's practice again, okay? Now in this task, what we are going to do, we need to complete the sentences with the or with no article, okay? Яғни мына жердегі орындарға the деген артиклді немесе ешқандай да артикль қоймау арқылы аяқтап шығуымыз керек. So for example, the number 1. Yeah, the glasses that you bought look good дейді. Неге the? Өйткені именно сен сатып алған очкилер дейді, иә? The glasses that you bought. Именно сен сатып алған очкилер не дейді? Look good. Okay, соқтан the болады. Келесі, number 2. Ал бізде number 2-да екі ақпарат тұр. Айолым айтады, the қойымыз керек дейді. Ал Жанерке айтады, no, we cannot use the article дейді. Guys, in number 2, we don't put any articles here, yes? I think information is always useful болады. Zero article. Why? Өйткені information не ол? Просто біз жалпылама ақпараттарды пайдалы екендігін айтып жатырмыз, иә? Яғни мен мысалы биология туралы ақпарат пайдалы деп айтып жатқан жоқпын. Мен мысалы skin care туралы ақпарат пайдалы деп айтып жатқан жоқпын. Мен all information, well done, Айдана, good job. Арайлым, hello. My student is here. Okay. And so that's why we cannot use the article in number 2. Yeah? Now, guys, let's talk about the number 3. For example, garden next door is beautiful. Айдана the garden, Назерке the. Yeah. Неге the, guys? Өйткені именно қай garden туралы айтып жатырмыз? The garden next door is beautiful. Yeah, яғни келесі жолдағы, келесі есіктегі
бақша не дейді? Beautiful. Яғни біз бүкіл бақшалар туралы айтып жатқан жоқпыз. Нақты бір бақша туралы, бақ туралы айтып жатырмыз, иә? What about number 4, guys? Who gave you the money? No article дейді. Окей. Бұл жерде біз ешқандай да артикль қолданбаймыз. Zero article, иә? Who gave you money for your birthday дейді, окей? Яғни біз жалпылама ақша туралы айтып жатырмыз. Яғни ақшаны кім берді? Who gave you money? Okay? Who gave you money? And what about, guys, number 5? We saw some nice houses. Not remember? What will be in number 5, guys? Біз әдемі үйлер көрдік, but I cannot remember the addresses дейді. Yes, Айдана, good job, yeah? The addresses. Өйткені неге the, guys? Именно кімнің адрестері туралы айтып жатырмыз біз мына жерде? Мен қандай адрестерді есімімде жоқ дейді. Кімнің адрестері есімде жоқ? I cannot remember the addresses. Yes? Can you please write in the chat, please? Why? Кімнің адрестерін айтып жатырмыз. We saw some nice houses дейді, but I cannot remember the addresses. Yes, this answer is correct. But why? Нақты сол үйлердің, жанерке, well done, yeah? Нақты мен өзімнің көрген әдемі үйлердің адресін есімде жоқ дейді. Well done. What about, guys, number 6? I don't like olives. Zero article, or do we need to put some articles there? Yes, no article, yes? Яғни мен жалпылама айтып тұрмын, guys. In general деген сөз өзі жалпылама деген сөз. Яғни мен жалпылама, маған оливтар ұнамайды. Окей? Маған жаңағыдай қолдан өсірген олив ұнамайды деп айтып жатқан жоқпын. Маған Астанада өсірілген оливтар ұнамайды деп айтып жатқан жоқпын. Яғни маған жалпылама. In general деген сөз өзі сол кілт сөз. In general деген сөз уже келсе, сіздер ешқандай да артикль қолдана алмайсыздар, егер сіздердің зат есімдеріңіз uncountable noun болатын болса және plural формада. Келесі. What about number 7? I went to the dentist today. Well done, Шынар, Назерке. Good job. Тамаша. Кермекас. Well done, guys. Yeah? Бұл жерде енді the dentist болады екен. And what about the number 8, guys? Apparently, tap water in the hotel is not clean. Назерке. Good job. The дейді. Айдана the. What about other students? Жанерке the болады. Неге? Айолым the. Good job. Өйткені біз именно қандай tap water туралы айтып жатырмыз? Именно хотелдағы tap water туралы айтып жатқандықтан, именно сол су таза емес туралы айтып жатқандықтан, біз the деген артиклді қолданады екенбіз. Okay? Енді, guys, кеттік. Қазір кішкене барлық ақпаратты бір-бір есімізге түсіріп алайық, иә, қашан қайда қолданамыз. Өйткені қазір біз мынандай тапсырма жасаймыз. Мына тапсырмада біз A, N, the, еще zero article. Төртеуінің біреуін қолдануымыз керек. Бұл жерде енді кәдімгідей ойлану керек, иә? So, бірінші есімізге түсіріп алайық, тез-тез. A және N. Қашан қолданамыз? Please write in the chat. A және N. A және N. A және N. Яғни, жекеше формадағы, дұрыс айтасыз, Жанерке, мына кілт сөзді түсініп алыңыздар. A және N деген сөз, енді сіздер оны білесіздер ғой, жаңағыдай, дауысты дыбыста қойылады деген. Түсіне кететін нәрсе, бірінші рет айтып тұрған кезде. When we are talking about for the first time about this thing or person, okay? We use an. Молодец. Және бір деген мағына well done. Екінші the деген артикльше. The деген артикльді бағана біз үш жағдайын талқыладық. Ең бірінші A жағдайы қандай болды? Біз бұл зат туралы айтқан болсақ, алдында. Yeah? Алдында айтқан болсақ. Екіншісі the. Егер бұл зат мүмкін әлемде, мүмкін үйде, мүмкін сол жерде бірақ штук болатын болса. Ал үшінші ереже, біздің айтып жатқан затымыз
анық болатын болса. Иә? Ал енді guys, үшінші түсіріп жіберетін есімізге нәрсе, ол zero article. Zero article'ды ешқашан артикль қашан қоймаймыз? Ешқандай да артикль қашан қоймаймыз? Ешқандай да артикль қоймаймыз, егер біздің зат есіміміз uncountable болатын болса, plural болатын болса, және олар in general, жалпылама түрде айтылған болса, біз уже қолданбаймыз. Окей? Молодцы. Good job, guys, молодцы. Маған сіздердің жауаптарыңыз қалып ұнап жатыр. Молодцы. Айдана, Айолым, Жанерке, good job, жарайсыздар. Арайлым, тамаша. Енді guys, кеттік. So, ал бұл тапсырмада енді біз не істейміз? We need to complete the article about the Louis Chessman with A and Z and the zero article, okay? Ал кеттік. For example, ал сөйлемді бастайық. Сіздер бізбен бірге болыңыздар, және маған жауапты міндетті түрде чатқа жазып отырыңыздар, иә? So, кеттік. Мысалы, in 1831, on the island of Louis, иә, мына жерде уже біріншінің жауабы бар. MacLeod from, енді бұл жерде не болу керек number 2-да? Я, бұл жерде енді бірдің жауабы бар. MacLeod болады. Өткені біз бұл адам туралы бірінші рет айтып тұрмыз. Сондықтан MacLeod болады, ес? Келесі from, the town дейді. The. Ал енді guys, can you please explain why the? Неге the болады? The town болады. Yes, өткені біз Penny Donald in Scotland'тағы town туралы айтып жатырмыз, иә? Біз әлемдегі жалпылама town туралы айтып жатқан жоқпыз, міне уже ақпарат бар. The town of Penny Donald in Scotland болады, окей? Well done. Сонда number 2 the. Өткені біз нақты қай town туралы айтып жатқанымызды білеміз. What about number 3? Found an old box дейді. Назырке, Арайлым, good job. An old box. Неге an old box болады? Неге an? Number 3. Айдана, good job. Неге an болады? Жанарке, good job. Неге an? Because we are talking about this box, about this old box for the first time. Біз мына көне қаурап туралы бірінші рет айтып жатырмыз мына текстте, иә? Сондықтан an old box болады. Of pieces for playing. Number 4, guys. Game of chess дейді. Game of chess, number 4. A and Z, no article. A game of chess дейді. Yes, Арайлым? Тағы? Yes. Айдана? болады. Жанерке қалай no болады? Бізде game деген саналады ғой. Саналады және жекеше формада. Бұл жерде уже no article деген сөзді алып тастаймыз. Айолым, Жанерке. Мына жерде a game of chess болады, guys. Неге? Өткені біз бұл шахмат ойыны туралы бірінші рет айтып жатырмыз. Сосын екіншіден, guys, біз a game туралы, деген, мына жерде G деген ол дауыссыз дыбыс. Осы екі себептің әсерінен біз a деген артиклді қолданып тұрмыз. Біз шахмат ойыны туралы бұл мәтінде бірінші рет айтып жатырмыз, иә? Келесі, what about number 5? On number 5 an empty, well done, Айдана, иә? An empty beach болады. Неге? Қайтадан екі себептің әсерінен біз әнді таңдап тұрмыз. Өткені біз бұл пляж туралы бірінші рет айтып жатырмыз. Екіншіден бұл жердегі empty деген сөз ол бізде дауысты дыбыстан басталып тұр. Сонда on an empty beach near number 6-та не болады енді? Guys, please, number 6. The болады, well done. Yeah. Near the town болады, иә? Өткені бізге қай town туралы айтып жатқанымыз белгілі ма? Біз қай town туралы айтып жатырмыз, guys? Near the town. Қай town туралы айтып жатырмыз? Бағанағы
Penny Donald in Scotlandтағы таун туралы айтып жатырмыз, иә? Сондықтан біз the дегенді қолданамыз. Айдана, good job, thank you. Яғни көрдіңіздер ме, бізге былай ұзын сөздерді жазып отырып қажет емес. Мысалы, near the town of Penny Donald деп қайтадан жазып қажет емес. Мына кішкентай the деген артикль уже сол сөздердің барлығын орнын басып тұр, көрсету арқылы бізге анық затты. Well done. Енді кеттік, guys. Ал some say his cow found box дейді. His cow found box дейді. Box бола ма? The box болады, Айдана. Өйткені уже біз бұл туралы айттық. Қайда айттық? Міне намбісірейді айттық қой. Біз көне бокс тауып алдық деп айтқан жоқпыз ба? Біз қазір сол боксты айтып жатырмыз. Көрдіңіздер ме? Соқтан бұл жерде не дейді? Some say his cow found the box болады. Өйткені біз бағанағы жоғарда айтылған көне қорап туралы айтып жатыр екенбіз. Түсінікті ме? Арайлы? Well done. Енді келесі, number 8, guys. Pale, red, and white figures of kings, soldiers, and horses are large and beautiful дейді. Number 8, guys. Guys, қалай болады? Бұл жерде қарасаңыздар, pale, red, white figures деп тұр. Ол уже деген көп қой. Pale деген ол қандай түс, ашық түс деген емес па? Ол түс, guys, ол зат емес pale деген. Pale, ашық түсті қызыл және ақ фигуралар. Корольдердің фигуралары, жаңа шахматтың фигураларын айтып жатыр. Аха. Яғни, guys, қараңыздар. Бұл жерде қайтадан the болады. The pale, red and white figures of kings, soldiers and the horses болады. Өйткені біз бағана Game of Chess деп айттық қой, ана жерде білесіздер ме? Біз сол шахматтың фигуралары туралы айтып жатырмыз ғой. Егер ол егер the деп айтпасақ, guys, онда қандай figures туралы айтып жатқанымыз ол түсініксіз ғой. Сондықтан біз the дегенді қолданамыз. Түсінікті ме? Figures деген көп қой. Ал егер мына жерде the-ні қолданбасаңыздар, ол қандай figures ол? Ол не ол? Біз білмейміз. Ал the дегенді қолдансаңыздар, түсінікті. Ол бағана шахматта айтылған шахмат ойынның фигуралары ғой деп естеріңізге түсу керек. Түсінікті ғой, иә? The pale, red and white figures of kings. Келесі. What about number 9, guys? So, number 9, the дейді. Ал жанр кезі қалған менде for students saying that this is a Norwegian artist дейді. Yes, guys, болады. Айдана өте көшті жазды, қараңыздар. A Norwegian artist болады. Өйткені about this artist, guys, we are talking for the first time in this text. Біз бірінші рет айтып жатырмыз. Түсінікті ме? Бірінші рет. Соқтан болады. Probably made them in around 1150 because at that time дейді. Не болады? Неге why дейсіздер ма? Өйткені, guys, бұл артист туралы, бұл артист туралы біз енді ғана айтып жатырмыз ғой. Я, енді ғана. Осы мәтінде бірінші рет сипаттап жатқандықтан бұл жерде болады. Окей? Болады. Енді мына жерде тағы да кішкене қате кеткен сияқты, guys. I'm so sorry. Yeah, because at that time мына жерде they use it деп айта салайықшы. The number 10-да ештеңе жоқ. They use it. Енді қараңыздар. Let's talk about the T's, guys. They use it. T's. Не болады? The T's? No? Ал бізде екіге бөлініп жатыр. No дейді, әлде T's дейді. Қайсы болуы мүмкін? The T's болады, guys. Өйткені кімнің тістерінен жасалған? They use it. The teeth of whales, я мынау китардың тістерінен жасалған. Көрдіңіздер ма? Соқтан бұл жерде the teeth болады. Бірақ енді number 12-та, guys, whales деген жердің алдына не қоямыз ал?
Не қоямыз? No article, иә? Өткен no, біз просто жалпылама киттер деп in general айтып жатырмыз, иә? Біз именно Pacific Ocean, яғни Тынық мұхитындағы киттер, немесе басқа киттер деп айтып жатқан жоқпыз. Біз жалпылама айтылғандықтан no article болады number 12-та. Well done. Yeah? Whales and painted half of them red дейді. Okay, and what about number 13, guys? You can see. What will be in number 13? You can see. Yes, you can see the Lewis Chessman болады. Yes, the болады. Неге? You can see the Lewis Chessman деген сол бағанағы не ғой? Шахматтағы ойнайтын бір бокстың сеті ма? Соның табылған аты, иә? Шахмат ойнауға арналған жаңағы құралдардың. Сонда мына жерде the болады. You can see the Lewis Chessman. Өйткені бағанан бері біз мәтін бойынша сол Lewis Chessman туралы сипаттап жатырмыз, иә, guys? Сондықтан бұл жерде the Lewis Chessman болады. Енді number 14-да не болады? Museums in Edinburgh and London. Number 14. Museum жанрке museums, guys, museums. Yeah, plural. Бұл жерде уже an деген артиклерді алып тастаймыз. Біз олар туралы ойламаймыз. Сонда мына жерде yes, no article болады. Well done. Яғни біз жалпылама сол Эдинбургтағы, Лондондағы жалпылама музейлерде бар сақталған деп айтып жатырмыз. Түсінікті ме? Yeah? Lewis in Edinburgh and London дейді. Okay, guys. So, now we have finished about the articles. I think you know a lot about the articles now, yes? When can we use an articles? When can we use the article? And when we cannot use any of these articles. Okay? Okay. And guys, so, do you have questions, guys? Сұрақтарыңыз бар ма about today's lesson? Questions? Сұрақтарыңыз бар ма? No questions? Okay. So, рахмет. Айдана, Жанарке, Айғылым, Назерке, Каусар. Thank you for being active, guys, during the class. And if you have any questions, guys, you can write here, or you can also write to my WhatsApp. I can also help with you with this topic, okay? I can help with this topic again. If you want to, guys, I can also send the presentations. Okay? Егер қаласаңыздар, презентациямды жіберіп қоя аламын. Okay? Okay, guys, so if you don't have any questions, that's it for today. And сіздерге көп рахмет. Сау болыңыздар. Have a good day. Ораза айларыңыз және алғыс айту күні құтты болсын. Happy Thanksgiving Day.